Шымкенттегі М Group KZ серіктестігі зауыт қондырғыларын құрастыратын ең ірі кәсіпорын. Мұнда асфальт, цемент және қиыршық тас шығаратын алып қондырғылар жасалады. Ең алдымен шойын, болат, мыс, мырыш арнайы пеште балқытылады. 1800 градус ыстықтан шыққан сұйық металл қалыпқа құйылып, алып қондырғының бөлшектері дайындалады. Ал екінші цехта темірден түйін түйетін жігіттер тас уататын немесе цемент шығаратын зауыттың қозғалтқыш бөлшектерін дайындап жатыр. Бұл редуктор біздің қазіргі мысалы бетономешалка, БСУ деп атқан, соның редукторы. Қазіргі істеп жатқан заттарымыз полный өзімізден шығады. Мынау литейный цехтан қалыбы құйылады, полный. Осы жерде ана растащевый станокта обрабатывать етіп, паш етіледі. Починниктің орны басқа. Мына шестеренкалар, бұл шестеренка да өзімізден. Мына зуборезный станоктарда құйылады, обязательно закалка беріледі. Сосын мына жерде слесарьлер полный жинайды, құрастырады, герметигін жағады. Осындай бір бөлшекті жасауға 3 күн уақыт кетеді. Дайын болған өнім 3-ші цехқа жөнелтіледі. Мұнда тас өңдеп, цемент пен асфальт шығаратын қондырғылардың негізгі қаңқасы жасалады. Жарқ-жұрқ еткен от шашулардың арасында дәнекерлеушілер зауыттың бункер, цистерна секілді ең ірі бөлшектерін құрастырады. Дайын болған өнім осы жерде сынақтан өткізіліп, кейін тиісті түске боялып сырланады. Әр шығарған затымызға кемінде 2 жыл гарантия береміз. Бүкіл автоматика, программное обеспечение бәрі өзімізден, осы жерде жасаймыз. Өзіміздің конструкторский отдел бар, механосборочный цехтарымыз бар, өзіміздің құйма цехтарымыз бар, солардың бәрінде жұмыс жүргіземіз. Бұл кәсіпорында асфальт, цемент және қиыршық тас шығаруға арналған 15-20 түрлі зауыт қондырғылары құрастырылады. Бағасы да әртүрлі. Әркім өз қалтасына қарай көсіледі. Полный комплект айтатын болсақ, бір установка 6 миллионнан басталады бағасы. 6 миллионнан бастап 170-200 миллионға дейін барады. Оны оборудованиенің мощный несіне, күштілігіне сәйкес, соған сәйкес, көп беруіне сәйкес ол бөліне береді ақшасы. Бір қондырғыны жасап шығуға шамамен бір ай уақыт кетеді. Аталмыш компания жылына 15 тапсырыс орындаймыз дейді. Шымкентте жасалған зауыт қондырғылары қазір еліміздің көптеген қалаларында жұмыс істеп тұр. Озат сауда маркасымен шығарылатын зауыт қондырғыларына тапсырыс беру үшін мына нөмірлерге хабарласыңыз.